Құрметті достар, Қазақстанда жігіттерден құралған топтар өте көп. Және сол бойз бендтердің бірі дәл қазір біздің сахнаға шығады. Ал қандай бойз бенд екенін біз сіздермен бірге Заратуштра бенд тобының орындаған әнінен білетін боламыз. Ендеше тыңдайық! Мұқият тыңдаңызды. Aha, aha. Dağlıklardan gönderler. Gönderler. Olar sonday. Ben de dağdan berler ma. Aha. Yelemesi toplar kut. Toplar kut. Öte kut, öte kut. Jigit serdin koraldan. Hop. Jigit serdin ülkendir. Jigitler topunda ülkendir tıngay. Yeah. 91'da. Олар жастарды айт. Иә, майдан жастар ғой. Мархалар қалайтын. Екеуіне де айтын. Айтыңдаршы, қандай топ? Қандай топ, қандай топ, қандай топ? Қана. Қандай топ? Алау, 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 Қазақтан Заратуштра бэнд. Ендеше, құрметті Алау тобы, барлығымыз бірге қызыл диванға көшсек. Қошеметтеріңізбен. Ассалому алейкум, жігіттер. Уалейкум ассалам. Қош келдіңіздер, мінекей Алау тобы біздің бағдарламаның тұрақты қонақтарына айналып келе жатыр. Қошеметтеріңіз бұл өте керемет тенденция. Біз үшін де қуанышты жайт десек те болады, себебі сіздер сияқты позитивті, көтеріңкі көңіл күйі бар жігіттер біздің эстрадада аздау негізі. Көбінесе біздің сахнада жүрген жігіттер мұңды әндерді айтады. Иә. Yeah. Көңіл күйді былай түсіріп жіберетін, мұң айтатын, жылататын әндерді айтады. Енді сіздерге қарасақ, көбінесе осындай әдемі, позитивті әндер айтасыздар. Иә. Yeah. Мұңды әндер болса да позитивті айта бересіздер. Сондай бар. Бірақ соңғы кезде соңғы әндеріңіз қандай? Кішкене лирикалық ән ғой деймін, иә? Иә, жаным бол. Соңғы ән жаным бол әні. Микрофон істемей қалды ма деп ойлағанмын. Менің атым Басет, бұл топта мен сөйлеймін. Аха. Жоқ, негізі жігіттер де сөйлейді ғой, Хамит мысалы. Бірақ ол жөнінде де мен айтамын. Хамит мысалы, аха. Айта бер, айта бер, айта бер. Негізі осыған дейін сіздер қанша бақандай бір екі әніңіз болды ғой. Соның екеуі де бақандай бір үш әніңіз болды. Бақандай үшеу болды ма? Екеуі де кемсітпесейші сен. Және целый бір целый үшеу. Бір альбом жазыпсыңдар ғой сендер. Концерт жүргізуге болады. Иә, ол қайталап былай да былай айтып. Сонымен осыған дейін әндеріңіз көңілді болды. Бірақ соңғы тректеріңіз кәдімгідей жаным бол. Жаным ол бол. Ән не туралы? Мүмкін кім біледі, жаным бол дейді де, может, жаным бол деген басқа нәрсеге айтылған сөз шығар. Соны баяндап кетсеңіз, түсіндіріп көрермендерге ән не жайлы екен. Неге осыған дейін сіздер көңілді әндер айттыңыздар да, бірден осындай жүрекке тиетін. Менің атым Ербол, бірақ Әсет сөйлейді. Жоқ, негізі алдында келген кезде біз айттық қой. Қандай жаңа қандай жаңалықтар деген кезде біз айналайынау, айналайынау бізге 40 адам келеді. Бағдарламадан бағдарламаға. Иә, қандай жаңалықтар бар деген кезде біз баяу ән жазамыз деп айттық. Міне біз өзіміздің сөзімізде тұрдық. Қалай кетті? Сол кезде біз сендерге сөз беріңдерші, сөз беріңдерші деп айттық міне. Енді дегенмен менің ойымша репертуарда әртүрлі әндер болу керек. Мүмкін алдағы уақытта рок стилінде, джаз стилінде мүлдем басқа жанрларды жазатын шығарсыздар. Мүмкін бар сондай. Иә. Ой. Рок емес енді. Тоқташ, мына бала айтсыншы, бағанан бері микрофон бетейін деп отқан сөйлеп қала бересіңдер. Айтып қоя бердім бәрін. Иә. Мен орнымда. Айта бер. Бәр уақытты сынап көреміз, бұйырса.
Ол осын айтын деген. Ой, не осында осы сөзді айтамыз. Жолыма бергенде осы айтқаныңыз ба? Бәрін айтып қойсын мен сізге. Мынандай сұрақ. Енді алау енді топ болғаннан кейін барлығы бірдей киіну керек қой. Мына үшеуін қап-қара киім, сен аппақ киімсің. Неге? Шеш деп айттым курткаңды амағына. Шешсе енді. Мен ақ көңілмін десең. Жоқ, ашетте де ақ футболка. Жоқ, енді сырттан қара киімдеп не? Топтан өзі бөлектенетін жігіт та бұл Ержан. Онша араласпаймыз біз оны. Жоқ, киініп отыра бер енді. Шештісі шешіне береді екен мына бала. Ақ көңіл ғой енді. Ақ көңіл. Музыка қоссаңыздар тіпті жақсы. Енді сен ерекшеленіп отырсың. Мінекей қарасай. Мен мынаны шешсем де қара болмайды. Шешпей ақ қойсын. Бәрі ақ көңіл. Мыналар не болды? Мыналар шешті. Жоқ, қараңыздар міне әні. Ал өзгергенде шамалы өзі. Иә. Енді сәл келеді ғой. Сәл келеді. Тигрмін дейсің ғой. Арыстан. Сейфуллин жолбарыспын дейсің ғой. Негізі біздің редакторлардың бізге ұсынған ақпараты бойынша сіздер әрқайсыңыздың енді музыкалық мамандықтарыңыз жоқ екен, иә? Музыкалық оқу бітірмегенсіздер, иә? Бәріміз емес. Ербол екеуміз. Бірақ біздің білуімізше сіздер былайша айтқанда техникалық ғылымдарды тәмамдаған екенсіздер. Араларыңызда математик бар. Биолог. Иә, Ержан сөйлесін. Иә. Иә. Сөз беріп. Менің атым Әсет, кім сөйлейтін? Мен шешем бұл топта. Иә. Ержан сөйлесін. Арамызда биолог бар, математик бар. Ол Әсет математик, мен биолог. Екі бір музыкант бар, бірінші. Сендер екеуің музыкалық... Творчествоға дым қатысы жоқ, екеуі музыкамен айналысқан. Жоқ, негізі біз Ержан екеуміз... Творчествоға қатысы бар, математикамен... Иә, музыкальный мектепті бітіргенбіз. А, мектепті бітірдің? Иә. Содан кейін университет... Сосын Қазақ ұлттық университетіне түстік бірге. Бірақ ол математик боламын деді, мен биолог боламын. Бірақ өнер жолында жүрдік. Енді мен сұрақ қоямын, сен ана жақта отыра бер. Аусын деп. Жақсы екен, иә, бұл бір орында отыра беріп, сен бері жақында, сен арып отыр деп сұрақ қойдым. Негізі қалай қарайсыңдар? Мысалы, адам мамандығын бітіріп, сол мамандықпен жұмыс істеу шарт па негізі? Қалай ойлайсыздар? Енді өздеріңіз көріп тұрсыздар, шарт емес. Мынау отырмыз сіздердің алдарыңызда. Енді бұл дұрыс деп ойлайсыздар ма өздеріңіз? Сонда сен әнші болып оңай деп тұрсың ана жерде. Жоқ енді. Биолог мырза. Негізі әр адам өзінің ұнайтын ісімен айналысқан дұрыс деп ойлаймын. Керемет жауап, міне. Ең түсінікті, неге Әсет жауап беретінді? Менің атым Әсет, мен әдемі жауаптарды өзім табамын. Негізі тағы бір сіздердің керемет әндеріңіз бар. Ол әннің аты Гүл әпше. Гүл әпше. Гүл әпше. Неге Гүл әпше? Гүл әпше. Әпше деп негізі біздің Қазақстанның оңтүстігінде айтады, иә? Бізге өзімізге қатты ұнайды осы ән дегенмен кішкене бұл әнде дискриминация бар сияқты. Неге тек қана оңтүстікке арнайсыздар бұл әнді? Жоқ, негізі біз оңтүстікте Гүл әпше дейміз, батыста Гүл апа дейміз, Гүл тәте. Егер де ағаларымызға айтатын болсақ, Баха брат, солай кете береді. Әзіл жағынан слабы екенсіз сен бала, иә? Яғни Гүл әпше әнін оңтүстікте Гүл әпше, шығыста Гүл тәте, батыста Гүл апа, солтүстікте тетя Гүлі. Негізінен мінекей бағанадан бері айтып жатырмыз ғой, біреу мамандықпен бір мамандықты оқып, басқа мамандықта жұмыс істейді, тағы да басқа сәйкестіктер өмірде көп бола бермейді. Сондықтан осы бір тұжырымды би мен ән мысалында көрсетсек қалай қарайсыздар? Дәл қазір сіздерге белгілі бір әнді береміз, бірақ ол әнді басқа өзге ырғақта айтып, өзге ырғақта билеп көрсеңіздер. Көрейік. Дайынсыздар ма? Иә. Кеттік. Кеттік ендеше шапалақтарыңызбен. Ендеше құрметті көрермендер, дәл қазір қызықты эксперимент. Алау тобының орындауында Welcome to Қазақстан әніне өздерінің биі. Одан кейін әрмен қарай қандай қызықтар болатын көре жатарсыздар. Кеттік.
Ендеше алғашқы Welcome to Kazakhstan әніне би кетті. Kazakhstan келімі шақырады. Welcome to Kazakhstan. Осында қызықтың бәрі. Welcome to Kazakhstan. Әлімге жарсалады. Құшақ жайық бәрінде. Қазақ елі қасалары. Welcome to Kazakhstan. Келімі шақырады. Welcome to Kazakhstan. Осында Қош еметтеріңіз! Өте ұрғақты, көңілді ән, көңілді би. Ұрғақты ән, ұрғақты би. Ал дәл қазір темпо баяулау әндеріңізді айтсаңыздар. Жаным бол, е? Жаным бол. Оның би ғанда екен, көрейік. Оның іс қимылы. Би жоқ ода. Енді барша енді, қалай тұратындарыңыз көрсетші беріңіздер. Кеттік! Бәрекелді. Негізі алау тобы болғаннан кейін бұлай баяу тұрғанның қажет жоқ сияқты. Негізі бар ғой, Ерке болған. Маған бар ғой, бірінші ән аса қатты ұнамайды бар ғой. Маған осы жаным бол әні ұнайды. Әні ұнайды, бірақ бірінші тректің биі ұнайды да. Иә. Екеуін қосып жіберсек. Екеуін қосып жіберсек не болады? Бірінші әннің биі мен екінші ән екеуін қосып жіберіп көрейік. Эксперимент. Көрейік. Сонымен құрметті достар, шаң ғана эксперимент. Welcome to Kazakhstan әнінің биін. Жігіттер жаным бол әнінің ырғағында орындайды. Иә. Yeah. Кеттік. Құдай бұлай, жан болайын, осылай билеп жүріңіздер. Осылай орындап, сол кезде тек қана Қазақстанға, бүкіл әлемге әйгілі ән болатына сеніміз мол. Құрметтеріңіз, Алау тобы, Қазақтай бағдарламасында.